Сәлем, достар! Бүгін сіздермен вафли дайындаймыз. Видеоны аса лайк басып, жаңадан рецепт жібере менің каналыма тіркеліп, қоңырау белгісін басып кетіңіздер. 4 жұмыртқаға қантымызды салып, жақсылап миксерлейміз. Толық мөлшерін видеоның астынан қарауларыңызға болады. Аппақ болғанша миксерлеп, оған сары май қосып, тағы да миксерлеп аламыз. Қоспамызды миксерленгеннен кейін ұн мен қоптыртқышты қосып, жақсылап миксерлейміз. Вафельницамызды қыздырып алып, аздап-аздап мөлшермен салып, пісіріп аламыз. Вафлиіміз өте дәмді және қытырлақ болып шығады. Жасап көріңіздер. Видеоны аса лайк басып, жаңадан рецепт жібермеу үшін тіркеліп, қоңырау белгісін басып кетіңіздер. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет.